Елімізде жыл сайын оның ішінде 10 тамыз Абай күні аталып өтеді. Осыған орай түрлі шаралар өтуде. Соның бірі Кентау қалалық мәдениет үйіндегі Абай мұрасы халық қазынасы атты әдеби сазды кеш өтті. Жиында ұлы ақынның өлеңдері мен қара сөздері жатқайтылып, әндері шырқалды. Қалғым елім, қазағым қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түстай мұртым. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп, енде құрдым. Шараға Кентау қалалық өнерпаздар мен оқушылар қатысты. Одан бөлек өзге өңірден өлең сүйер жастар да бар. Осы шара үшін арнай Жаңақорған елінен осында келіп отырмын. Жалпы барлығымызға белгілі 10 тамыз Абай Құнанбайұлының туған күні. Осыған орай қазақ елінің түкпір-түкпірінде түрлі іс-шаралар, думандар, тойлар өтіп жатыр. Бүгін Қарт-Қаратау тәжатанған киелі Кентаудың төрінде осындай іс-шара өтіп жатыр екен. Оған қатты қуаныштымын. Соған қуана отырып, бүгін бір өзімнің үлесімді қосайын деп келіп отырған жайым бар. Бүгін осы іс-шарада мен Абай Құнанбайұлының 8 аяқ өлеңін оқитын боламын. Жалпы барлығымызға белгілі, Абай Құнанбайұлы тек қана қазақ еліне ғана емес, оның мұрасы, оның поэзия саласындағы, әдебиет саласындағы, философия саласындағы болсын сіңірген еңбектері қалдырған кең мұрасы тек қазақ еліне емес, күллі түркі жұртына, жалпы әлем жұртына кәдімгідей бір мұра, жанына жігер беретін, бір шабытының шөлін қандыратындай бір сиқырлы нәрсе болып отыр. Ақынның шығармалары адамды жан тазалығына, парасаттылық пен адамгершілікке баулиды. Әсіресе жастарға берер тәрбиелік мәні зор дейді Мұхит Махажанов. Қасым Аманжолов өзінің күнделігінде өлең жазуға отырады. Ананы жазайын десе Абай айтқан, мынаны жазайын десе Абай айтып кеткен. Сонан Абай атау бізге де біздің қалдырсаң қайтет деп күйінгеннен қаламын лақтырып жіберген екен дейді. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім деу арқылы Абай жастық шақта үйренген білімнің адамға өмір бойғы, өмірінің соңына дейінгі рухани азық болатынына меңзейді. Өзін танимын деген адам Абайды оқысын. Абай күні ретінде 10 тамыздың белгіленуі бекер емес. Ғылыми ортада ойшылдың туған күні туралы екі түрлі нұсқа болғанымен жылдар бойы 10 тамыз ресми түрде оның туған күні ретінде таңбаланып келеді. Ақынның 175 жылдық мерейтойы қарсаңында осы дата Абай күні болып бекітілді. Ұлықты тұлғаның шығармаларын дәріптеу мақсатында өскелең ұрпақ осы Абайды білсін, Абайды танысын, Абайды тану арқылы кез келген қазақ өзін қалыптастыра біледі. Абайдың бойындағы барлық асыл қасиетті осы шығарма арқылы осы Абайдың бүкіл ұлтқа қалдырған үлкен бір айтулы, күрделі шығармаларын, дүниелерін осы кейінгі жастарға дәріптеу арқылы үлкен бір бастаманы ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Жастарымыз көз ашық болсын, білімді болсын, Абайды ұлықтайық, Абайды оқиық деген мақсатпенен. Абай 170-ге жуық өлең, поэма мен қара сөздерін жазып, 56 аударма жасады. Оның аудармаларының арқасында әлемдік әдебиет классиктерінің шығармаларын қазақ тілінде оқуға мүмкіндік туды. Абай өзінің мағынасы терең және тілі бай шығармаларында адамдарды еңбекке, білімге, рухани дамуға шақырады. Ағайын құрмай, бірлік қылса дейді. Міне, сонда Құдайдан несібесін дейді. Әйтпесе тілімейді, шаруаз тілімейді, әуелі бірінде бірі пәліз дейді. Не көркін, не ажарын, не өкмесін албыртып, әйтеуірі бірін бірін алдаудың амалы дейді. Мұның қай жерінен білмек шығы? Ырысалды тірлік дейді. Ол қайтып, ол осы жан кеудеден шықпағандық па? Жоқ, ондай тілік итте де бар. Сондай тілікті қымбат көріп, бұлданып, өлімді жау көріп жүрген адам ана ақыретке дұшпан болады. Жан қорғалтып, жаудан қашып, қорқақ адам.
еңбек қолдан, қызмет қолдан қашып, ерінчек атанып, ез атанып, дүниедегі мына барлық ұрысқа дұшпан болды. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бексейітов, Тұран, Түркістан.